Ақиқат жалғыз дейді. Десекте, бүгінгі күрмеу көп тіршілікке қарап бұған күмәнмен қарайсың. Иә, әр адамның өз ақиқаты бар. Армысыздар, эфирде көптен күткен ток-шоу «Астарлы ақиқат». Ендеше біз бастаймыз. Бұл Динара Мұсаева. Шілдейінің басында дәргерлер оған кесір тілігін жасаған. Содан бері жасана есін жияр емес. Динараның анасының айтуынша, қызын мұндай жағдайға душар еткен дәргерлер. Алған ақшасы жарайды, ас болсын деп едім. Алғанын ақтамады. Қызым сап-сау қызымды мүгедек қылды. Мүгедек болып жатыр әзір. Ештеңке білмейдім, миы жұмыс істемей жатыр. Мен бұл ақ қалатыларға сенбесек, кімге сенеміз? Қызымның өмірін құртты, сап-сау қызымның өмірін құртты. Бибігүл Мұсаева, бүгін біздің студиямызда. Қарсы алыңыздар. Бибігүл апа, сәлеметсіз бе? Отырыңыз. Қызыңыздың жағдайы әрине өте аянышты. Қазір суреттерден мінекей көріп отырмыз. Не болды, сол бір күн есіңізде ме? Сіздерге жоспарлы түрде кесір тілігі жасалуы тиіс еді. Қай күні негізінде дәрігер алдын ала бекітеді ғой мерзімді? Бәлен күн деп маған басында ешкім айтпаған. Одан кейін сол ауырған кезде мен екісінде апарған кезде жатқызды, кесірлік жасаймыз деді. Сол күні? Сол күні айтты, кесірлік жасайды. Ал негізінде 9 ай уақыты келген бе еді, е? 37-38 апта болған. Сол уақыты жасаймыз деп айтты. Бірақ тура қай күн екенін айтқан жоқ. Одан кейін... Сіз жатқызыңыздыңыз? Жатқыздым. Келісіміңізді бердіңіз? Келісім тез бермедім. Одан кейін не болды? Келісімді тез бермедім. Мен өйткені ол ауылда жасалатын кесірлік емес. Ол екінші кесірлікті Алматыға апарады, областный больницаға апарамыз порталмен деген. Оған дүнгеші бе жоқ. Өзім жасаймыз. Өйткені ауылдағы адамдарды Алматыға өре қымай, ауылға мені әдейі жіберді. Мен специалистпін. Мен әдейі жіберді. Сіздер сандалмасын деп. Сол үшін мен сіздерге келдім, ауылда өзіміз жасаймыз. Алматыға өре болмаңдар деді. Бүгін мен қалай сенбеймін. Сонда да енді мен апарайын порталмен деп едім. Жоқ деді, акушерка да айтты. Жоқ, порталмен апармай қояқ болды, осы жерде жасаймыз дегенге мақұл деп тастадым. Қызымды сол күні сақтануға алып қалды. Бірақ ол күні жасамады. Бір апта мен қай күні жасайтынын біле алмай, врачқа жолығамай жүрдім. Ана жүрегімен айтып отыр, қайғыруда. Агрессиялық жауап беруде. Ойын жинақталмаған. Сонда екісіне сіз жаттыңыз, онына енді дайындалу керек деді. Осы уақыт аралығында ол перзентханада жатыр. Жатты. Қалай аталады перзентхана? Қалай? Ұйғыр аудандық перзентханасы. Ұйғыр аудандық перзентханасы. Ал мынау дәрігер сіз айттыңыз, е? Есімі кім? Гүлнара Дүнгешова. Сол 10 күні маған айтты, ертең жасаймыз деді, 11-іне. Сол уақытта қызым шығып, өзі ешқандай ештеңке жоқ. Бір күн бұрын үйге жіберді, жуындырып, шайындырып алып келдім. Мүмкін 11 күні мама уайымдамаңыз, менде бәрі жақсы, барлығы ойдағыдай деді. Өзі кіріп кетті. Содан кейін қызым осына жағдайға түсті. Жүрек тоқтап қалды дегенді бірақ білдім оған дейін. Мен тағдыр деп айтайын десем, айта алмайын себебім, өйткені қызымның ауруы жоқ, сырқауы жоқ, жүрегі ауырмаған. Барлық неден өткен тексерілуден, соға дейінді өткен, жүрегін тексерген барлығында ақау жоқ. Өте ашулы, сол қолының қайта-қайта көтеруі, шыдамсызлықтың белгісі. Жалпы операция кезінде не болған? Осын анықтау үшін біз Шонжы аудандық ауруханасының бас дәрігеріне, оның орынбасарына Заидов Рахметжан есімді дәрігерге Гүлнар Дүнгешоваға хабарласқан болатынбыз. Бүгін олар біздің студиямызға келеміз деп ансу ішкен еді, бірақ өкінішке қарай неге екені бізге әзірге белгісіз келмеді. Олардың өкілі ретінде өздерінің заңгерлерін жұмсап отыр Марс Мырза бүгін біздің студиямызда. Қарсы алыңыздар.
Сәлеметсіз бе, Марс Мырзау, жайғасыңыз. Сізді енді осы аурухананың өкілі ретінде бізге жұмсап отыр ғой. Сіз негізінде өзіңіз медицина саласының қызметкері емессіз. Жоқ, жоқ, жоқ. Сол күні Динараға қалай операция жасалғанын білесіз бе? Қысқаша мен білем. Не болды? Қысқаша болғанда... Біздің кейіпкеріміз... Аха. Сіздердің дәрігерлеріңізді кінәлап отыр. Әсіресе, мынау Гүлнар Дүнгешова деген ханымды. Дүнгешова Гүлнара Акбергеновна, ол кісі бізде акушер-гинеколог болып жұмыс атқарады. Қанша жыл тәжірибесі? 2 жыл. 2 жыл. 2 жыл бізде атқарып жатыр. Сол осы бүгін келе алмаған себебі операция болып қалған. Сол себептен экстренне болып қалған, сол себептен ол келе алмады. Мен өкіл ретінде жіберілген. Енді сонымен операция кезінде не болды? Қандай да бір қателіктер жіберілді ме? Сіз заң тұрғысында тексердіңіз бе? Не себеп жүрегі тоқтады, не себеп осындай жағдайға түсті? Көзі қайта-қайта жыпылықтап отыр, көзін жыпылықтап отыруы, ойын жинақталмай отыр. Соны білгім келеді. Ол себептің қаз белгісіз болып тұр. Медицина сараптама көрсеткен екен, содан кейін белгілі болады. Оның әлі қазір белгісіз болып тұр себеп. Қалай не айтуға болады? Не айтуға болады? Жалпы сіздің қолыңызда құжаттарыңыз бар? Бар. Маған берсеңіз. Бұл менің білуімше денсаулық сақтау департаментінің жүргізген тексеруінің қорытындысы. Мен сізге оқып берейін, сіз заңгерсіз ғой. Қараңыз, Алматы облысы қоғамдық денсаулық сақтау департаментінің қорытындысына сүйенсек, мінекей мынау қағазды қымбатты оператор мырзалар, жақсылап көрсетсеңіздер көрермендерге 3-4 заң бұзушылық орын алған. Ең біріншісі, ұйғыр аудандық дәрігерлер алғашқы босанудан кейін жатырындағы тыртыққа байланысты көрсеткіші бола тұра Алматы клиникалық ауруханасына жібермеген. Ең бірінші қателік осында болып тұр. Неге өйттіңіздер? Неге Динараның көрсеткіші бола тұра, сіздер оны Алматы клиникалық ауруханасына жібермедіңіздер? Жауап бере аласыз ба сіз? Жауап бере алғанда ол... Енді медицин жағына мен жақсы оны білмеймін, не себептен. Сіз жауап бере алмайсыз? Не, бере алмаймын. Екінші сауал. Операция кезінде аумақтық анестезия қолданылмаған деп тұр. Олда... Сіз бұл сауалға жауап бере алмайсыз. Дәрігер акушер-гинеколог Дүнгешова операция жасаған үшін Динараның әкесінен ақша алғанын мойындады. Сонда сіздерде кесірттілігін жасаудың құны қанша? Ол туралы мен белгісі, ол мен естімедім. Сіздер тегін жасайсыздар ма? Тегін, иә. Негізі тегін? Тегін, иә. Негізі тегін. Ал коммерциялық түрде? Коммерция түрінде өтеді. Бар ма? Ақылы бөлім бар ма? Жоқ, жоқ, ондай. Ақылы бөлім сіздерде мүлдем жоқ. Жоқ, жоқ. Демек, толғатып түскен әйелдерді сіздер тегін? Тегін. Операция жасауға тиісті сіздер. Рахмет, түсінікті. Сол жаққа көтеріп, басын жедел түрде бұрып алды. Ойын жинақталмайды, ойланудың үстінде. Қандай жауап беремін? Жалпы осы мәселені дұрыстап анықтап алу үшін, ақша мәселесін. Біз студиямызға Динараның әкесін шақырайық, Бақыт Мұсаев мырза. Бүгін жалғыз өзі емес, немерелерімен бірге келіп отыр. Бақтаға, ең алдымен сенімен сөйлессем, иә? Сенің атың кім? Аяла. Қалай? Аяла. Аяла. Сенің жасың қаншада? 4-те. 4-те. Ал мынау атаң ұстап отырған бөпе кім? Айкөркем. Қалай? Айкөркем. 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 Айкөркем жылай ма? Ай. Сен оған ойыншықтарын бересің бе? Бересің бе? Ал мамаң аты кім? Динара. Динара. Сен ұйықтағанда кіммен бірге ұйықтайсың? Атамен. Атамен. Ал бұрын мамамның құшақтап ұйықтайтын едің бі? Сағындың ғой. Біз қазір екеуіміз мамаңның әдемі суреттерін бірге көрейік. Жарай ма? Жарнама, одан кейін біз тақырыпқа оралатын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар.
140 күн естісіз жатқан жанның анасы астарлы ақиқаттан көмек сұрайды. Сап-сау келіншек төсекке қалай таңылды. Кесертілік үшін төленетін параның құнығандай. Дәрігерлер өз қызметін саудалаған ба? Жас ананың өлімші халіне кім жауапты? Астарын ақтарамыз. 11-ді бітірген соң, жаңа дәрігерлік мамандығын колледжін бітірген. Күй баламыз арақ ішпейтін, темек тартпайтын бала болатын. Қызымды түншіктіріп өлтірмекші болған. Біздің Қазақстанның заңдары сонда қандай болғаны мен? Ер азамат ретінде осы опекунство мәселесін толық реттеп беремін деп маған кепіл бересіз ғой осында. Иә, иә. Жалпы қыз баласы осы әкеге жақын болады ғой. Динара жөнінде айтып беріңізші. Ол сіздің тұңғышыңыз. Қалай өмірге келген еді? Не оқыды? Не көрді? Арманы қандай еді? Қызымның арманы көп еді. Мектепті оқып бітіріп, 11-ді бітірген соң, жаңа дәрігерлік мамандығын колледжін бітірген. Өз мамандығы бойынша жұмысын істей алмады. Толып көп әзір бір нәрсе айтудың өзіме қиын болып отыр. Әзір сондай жақсы сап-сау қызым. Шілденің 11 немере қатай мен, 4 ай болдым бүгін. Осындай халде жатыр әзір. Әлі есін жия алмаған жоқ. Соған біз ақиқат іздеп отырмыз, ақиқат. Айтып отырмын ғой, дәрігерлік мамандығын бітіріп, өзінің арғады жұмыстарын жалғастырып, жақсы өмір сүріп жатқан. Тұрмысқа шықты. Бірінші жолдасынан дұрыс болмады өмірде. Бірінші жолдасынан міне немереміз биыл 4 жасқа келіп отыр. Онымен заң түрде 2 жылдан бұрын ажырасқан. Одан кейін жаңағы екінші жолдасымен танысып, оныменен қол ұстасып, бақытты боламын деп ойлаған. Ол да ұзаққа созылған жоқ. 4 айдың жүзінде ажырасып, ол жаңағы күйеу баламыз жақсы ішімдіктің артына түсіп кеткен. Соның пайдасында мінекей осындай халге жетіп отыр қазір қызымыз. Шындықты айтып отыр. Екі немереңізді қазір кім тәрбиелеп жатыр, кім қарап жатыр? Екеуін де өзіміз қарап жатырмыз. Міне қызым, мына кішкентай немереміз, үлкен немереміз сол 5 айлығында қолымызға келген. Содан бері өзіміз бағып жатырмыз. Мына немереміздің мінекей 4 ай болды міне. Ай көркем. Ай көркемді. 2,5 ай, 3 айға жуық. Өзіміздің больницада қарады, олар енді жаңағы қыздың денсаулығына байланысты солай қарады. Ай көркем, сонда ананың бал сүтін ембеген қыз болып тұр ғой. Ембеген жоқ қой, қалай ембеді ол. Босанған күнің ертесі күні комаға түсті қызым, естісін жиған жоқ. Содан санавиацияны шақыртып, осы Алматы облыстық клиникалық больницаға алып келіп осында жатты. Мен де өзім кесірттілігімен босанғанмын. Сол кезде жағдайым күрт нашар болып жатқан кезде дәрігерлер баламды алып келетін. Мынау омырауыңа жақындатып қойсаң, сүтің келеді дейді. Мынау кесірттілігің тезірек жазылады дейді. Сондай да бір әдістерді қолданып көрді ме дәрігерлер? Көрдік. Көргенде бұл жерде емес. Ояқта көретіндей болған жоқ қой. 11 босанды, 12-сі таңғы сағат 11:30 санавиациямен осы Алматы облыстық клиникалық больницаға алып келдік. Сол жерге алып келіп, сол жерде жатты. Ал оға дейін баланы алып келіп, ондай жаңбы жасалған жоқ. Болған емес. Ауыр болғандықтан ешқандай мен. Өте ауыр халде жатты ғой. Ай көркем анасын сонда көрмеген ғой. Көрген де жоқ, емген де жоқ сүтін. Көрген жоқ. Бала асырау өте қиын. Әсіресе кіп кішкентай балаларды мен түсінемін. Қазір менің ұлымның жасы небәрі 2-де. Мынау сүт беру мәселесі бар. Подгузник дейміз алатын. Оның бәріне ақшаны қайдан тауып отырсыздар қазір? Мемлекеттен көмек болып жатыр ма сіздерге? Жоқ, мемлекеттен ешқандай көмек жоқ. Өзім балам бар, жұмыс істеп жатыр қазір. Туған туыс қарындас бауырларымның көмегі. Солардың арқасында әзір міне көп бағып жатырмыз әзір. Жалпы бала босанғаннан кейін мемлекеттің бір сыйақысы бар беретін. Ол да берілген жоқ. Мен әлі алған жоқсыз. Жаңағы ай сайын төленетін төлемдер де бар. Жоқ, жоқ. Халыққа қызмет көрсету орталығына бардым аудандық. Ол жерде айтты, қыздың өзінің несі болмаса, нотариалдық жаңағы несі болмаса, біз онда ешқандай тағайындай. Анасының өзі келу керек деді ме? Анасының өзі келу керек. Анасының өзі анандай қалде жатса, ол қалай келеді мысалы үшін? Оған ешқандай көңіл бөлген жоқ. Сіз соңға бардыңыз ғой, сұрадыңыз ғой, өтіндіңіз ғой. Жағдайды түсіндірдіңіз бе? Түсіндіріп айттым ғой. Олар не дейді? Айттым, олар айтты ғой, қыздың өзі болмаса, ешқандай жағдай жасай алмаймыз. Ал енді жағдайы осындай болса?
жағдай, қызымның жағдайы комада жатыр, естісін білмейді, оны қалай неғылам деп едім. О жағын білмеймін, справка барып та бердік, болмады, білмеймін о жағын қалай істей керек. Осындай жатыр деп справка да барып бердік. Бізге қазір төлемақы беру орталығының маманы келіп отыр, Гүлмира Нақысбекова ханым. Осы жағдайда не істеуге болады? Динараның жағдайын мінекей көріп отырсыздар. Ол естісіз, төрт айдан бері жатыр. Ал ақша мына отбасыға ауадай қажет. Сонда біз қалай көмек бере аламыз? Неге сіздердің мамандарыңыз шын айтқан кезде жүрек бар ма? Біздің мамандарымызда жүрек әрине бар. Бірақ біз заң аясында жұмыс істегендіктен, мына Қазақстан Республикасының балалары бар отбасыларға төленетін жәрдемақы 2005 жылы 28 маусымда 63 заңның 5 тармағына байланысты бала туылғанда және баланың күтіміне байланысты бір жылға дейін, бала бір жасқа толғанға дейін төленетін жәрдемақылар қарастырылған. Бұл баланың реттік, жаңағы туылу реттік саны 2 бала болғандықтан 38 айлық көрсеткіш төленеді бір реттік, ол 91360 теңгені құрайды. Және ай сайын бала бір жасқа толғанға дейін 6.81 есептік айлық көрсеткіш төленеді. Ол 16379 теңгені құрайды. Бұл жаңағы төлемақыға біздің мемлекеттік корпорацияға келіп өткізу керек өзімен бірге. Енді түсінікті жаңағы... оның барлығы да түсінікті. Егер анасы тірі құдайға шүкір, бірақ комада жатыр. Ол жүре алмайды. Сіздерге осындай жағдайда бара алмайды, қол қоя алмайды. Иә. Жеке өтініш, жеке өзінің өтініш жасауына бара алады ма? Ауруханаға айтады. Ол қазір өзіне енді қолда қоя алмайды ғой. Жеке өтініш беруші сенім хат жаңа өзі келе алмаған жағдайда сенім хатпен ғана тапсырады. Сенім хатты қалай жазады? Қазір енді бұл енді заңмен қарастырылмаған, қазір енді тек баланы қалай заңмен қарастырылмаған дейсіз бе? Иә, қамқорлығына баланы алған жағдайда атасы әжесі қамқорлығын алған кезде ғана жаңағы келіп бізге құжаттарын өткізгенде енді біз Динараның сауығып кетеріне үміттіміз ғой. Бірақ мен білемін, бір жыл ішінде егер сіздерге біз хабарласып айтпасақ, бір жылдан кейін сіздер айтасыздар, мерзім өтіп кетті, кешіріңіздер, қайда жүрдіңіздер деген сияқты. Енді заңға байланысты біз заң аясында жұмыс істейміз. Заңға байланысты бала бір жасқа дейін келуі керек. Енді Динара сауығып кетеді деп ойлаймын. Енді бұл бала июль айында, жаңа шілде айында дүниеге келген екен. 2019 жылдың шілде айына дейін бұл кісілердің әлі уақыты бір тиын алып көрмеген. Уақыты бар. Бұл енді заң аясында алуға тек қамқорлық қалған жағдайда ғана. Енді шын айтқан кезде есісіз жатқан аналар Динара бәлкім жалғыз емес. Сонда дүниеге келген бүлдіршіндердің бәрі ақысыз болуы керек пе? Біз енді заң аясында сіз осы мәселе мүлдем қарастырылмаған. Біз заң аясында ғана жұмыс істейміз. Заңда солай көрсетілген. Мен өзім де кесірділігімен босанғанмын. Сондықтан да маған кесірділігі күрделі операция болғандықтан мемлекеттен қосымша ақы төленді. Бірақ мен оны шын айтқан кезде мынау соңға барып өзім өтінішті жаздым. Сол өтінішті жазып отырған кезде ондағы мамандардың шын айтқан кезде маған қарағанын көрсеңіз ғой, тура өз қалтасынан төліп беріп жатқан сияқты. Неге солай? Динараға бұл тұрғыда операцияның күрделігіне байланысты қосымша ақы төленуі тиіс пе? Әлеуметтік сақтандыру жүйесіне қатысушы болып табылмауына байланысты, жаңағы жалпылай айтқанда жұмыс істемеуіне байланысты ондай қарастырылмаған. Жоқ па? Жүктілік кезінде. Жүктілік кезінде жұмыс істелмеген. Сондықтан ол төлем қарастырылмаған. Сонда біз енді қалай көмек аламыз олардан енді мысалы үшін? Қызым осындай халде жатқан уақытта қандай да бір не бола ма? Шарасы соның? Мен сізге жаңағыдай айтып өткендей қамқорлық қалған кезде ғана келіп. Заң аясында, адам басы өлгенде ғана барып қолға алу керек па соның бәрін? Мен ол жағын түсінбей отырмын осы заңды. Біздің Қазақстанның заңдары сонда қандай болғаны мен? Сол көзінің қолының сүрті, қолының жаңағы мұрын сипалауда қобалжып отыр. Енді тағайындалу, енді біз заң шеңберінде жұмыс істегендіктен тек заңда көрсетілгендей жеке тұлға өзі келу керек, болмаса сенім хатпен келу керек. Сіз заңгерсіз е, Марс мырза? Осы кісілерге сіз көмек бере аласыз ба? Осы опекунство жасауға мен жүгіріп құжаттар жинап неғып беріп жатырмыз. Қанша болды? Қанша болды? Жүгіріп жүргеніңізге. 3 күн болды. 3 күн болды ма? 3 күн болды опекунство өткізген. Әлі сол опекунство бойынша бір ай екен ол. Оны кішкене қысқарту болмай ма екен соны білейік дегенде біз. Бір айды екен әлі болады. Төлемақы төлемейді екен бірақ шешім шыққанымен.
әл қыз не алмаған жерде. Ер азамат ретінде осы опекунство мәселесін толық реттеп беремін деп маған кепіл бересіз қой осында. Иә. Қашан реттеп бересіз? Нақты мерзіммен айтайықшы. Өткені бір ай қаралады, екі ай, үш ай. Шын айтқан кезде одан барлығы да шаршады. Қазір уақытпен шектейік. Сіз қашан шешіп бересіз? Бір ай қарастырды. Өкілдер айтқан бойынша бір айдың ішінде шешіледі деп. Бір айдың ішінде сіз шешіп бересіз, жеке өзіңіз, иә? Жеке өзім. Бұл жерде заң демейік, жеке жауапкершілікті өзімізге ала берейік. Сіз келдіңіз, сіз мұнда заңгер ретінде. Жауапкершілік ретінде мен көмектесем деп айтылдым. Бір айдың ішінде опекунство мәселесі шешіледі. Опекунствоны алғаннан кейін сіздерге келеді. Бізге келеді. Сіздер қашан бересіздер ақшаны? 7 күн арасында. Қазір шағын жарнама, одан кейін біз тақырыпқа қайта оралатын боламыз. Жүз қырық күн естісіз жатқан жанның анасы астарлы ақиқаттан көмек сұрайды. Сап-сау келіншек төсекке қалай таңылды. Кесертілік үшін төленетін параның құны қандай. Дәрігерлер өз қызметін саудалаған ба? Жас ананың өлімші халіне кім жауапты? Астарын ақтарамыз. Әлімгіден іс басталмаған, іс қандай іс қозғалмаған. Қызыңыз әлі тірі, сол үшін біз істі бастай олмай отырмыз дейді. Тоңжы перзентханасында болып жатқан бұл бірінші бүлік емес. 20 мың теңге алғанын сіз енді естіп отырсыз. Министрліктің қорытындысында ол мойындаған. Мына кішкентай балалардың әкесінде болып тұр. Ол кісілер қайда? Олар алимент төлеу керек қой. Бұл біріншісінен сондай жақсы қолдан алып, өз ұқтиярымен үйленген. Одан кейін екеуінің ортасынан не болған екен білмейміз, күй баламыз арақ ішпейтін, темек тартпайтын бала болатын. Әйтеуір не жағдайдан екен білмейміз, сау кетеді, екі көз қанталап келетті, содан кейін ұрып соғады екен. Ұрып соғып, ештеңкен білдіртпейді екен. Ең соңында ажырасқан себебі, мен қызымның өлім аузынан балам үстінен ұрып жатқан жерінен үстінен балам түсіп, балам арашалағанда балама пышақтап тастады. Жаңа күй бала. Сонда баламның айт көзіме көрген екі көз қанталайды, бірақ ешкімді танымайды екен. Сонан баламды пышақтап тастағаннан кейін жаңа мына қызым кішкентай 4 айлығында бұны челектегі суға тығып өлтірмекші болған. Қызымды тұншықтырып өлтірмекші болған. Кезерске түсіп, ми қабілеті әбден шаршаған. Содан кейін мен сот арқылы албағам. Оны соттамады, 4 жылды қара жұмыс берді. Бұранда балам жақсы болғанын кейін кешірім менен. Өйткені мына қызыма ертең күн есейгенде жауап берді керек қой. Әкесін сұрайды, әкесін іздегенде түрмеге түсті дегізбей. Өз тағдырын өз шешсін, тек қана бізге ажыратып берсін деп сөйтіп ажырастырбағанбыз. Бұранда 2 жыл мен қызым адамгершілікпен күтті. Ешқайсысы ештеңке демеді, келмеді. Одан кейін 2 жылдан кейін ажырасты. Ажырасып, заңды түрде ажырасты, сонда алиментке жаздық. Алимент төлейтін болған. Алименттің барлық құжаттарын да алғанбыз. Сол уақытта одан кейін ол баланы көргеніміз жоқ, ештеңке ағамыз жоқ, ешқандай алимент бөлінген жоқ, берілген жоқ. Мен қызым өзі іздеп келмесе, неғылмаса деп өз бағамай жатқаннан кейін алимент сұрап жатыр деп айтады деп мен қызым алмады, сұрамады, бармады ешқайда. Өйткені өз қызы ғой, өз қызына өз жанасып келмесе деп. Одан кейін енді бірақ кейін сол шешімі шықты, иә? Сот шешімі шыққан. Қазір алимент төлеуге міндеттелген ғой. Міндеттелген. Бірақ төлемейді. Төлемеді, ешкімді көрмедік, алимент алмадық, бір тиын сұрамадық, алмадық. Осы уақытқа дейін бір тиын алғанымыз да жоқ, сұрағанымыз да жоқ. Мына бөпеміздің тағдыры. Бұның әкесі қайда? Бұның екіншісі енді мен де бақытты болғады. Әркімнің бақытты болғысы келеді ғой. Мен де мен тағдырым бүйтіп қалмаған шығар, мен де бақытты болатын шығармын деп бұны да. Екінші баланы, күй баланы да, ол да қолыма келіп, танысып, адамгершілікпенен, сиси апатыменен келіп, әкесі жоқ шешесіменен келіп, туысқандарыменен қолдан алып кеткен. Ол уақытта ол қызымды да алғанша ол да намаз оқыған, беса уақыт намазын оқып, жолында өз жанын өзін бағып жүрген адаммын деп 40-қа келіп 39 жастағы жігіт болатын, Қайрат болатын. Фамилиясын сұрамаппын. Әбдікәрім. Әбдікәрім деді. Сон сөйтіп қолдан алып кеткен. Алып кеткеннен кейін
Қарқара, Кеген ауданы Қарқарасында тұрған, сол жақта шешесінің қолында барып тұрды, бірай. Сол жаққа барған кезде бұл арақ ішеді. Арақ ішіп кетеді, бір жем, мына қызымды, мен маматай қызымды, өз қызымды бағам деп ансуын ішіп, қызымды алып кеткен, бір жетіден кейін осы қызыма тесті қол жұмсады дегеннен кейін мен қызымды әке бағам бұны. Болды өздерің бақыттай, өздерің бақыттай, иә, осы аяламды әке бағам. Одан кейін өз бақытты болыңдар деп. Сол күннен бастап күйбалам қолын арақ ішуден қолы босаған жоқ. Босамаған, қызым айтпаған. Одан ауырайық болады, үш айлық болған уақытта, түнгі сағат 12-де. Енді әр адам ауырайық кезде құсып ауырады ғой, әр ана. Сол құсып ауырған уақытта, сен құса бердің, миымды жей бердің деп, деп үйден құлып шыққан. Түнгі 12-де. Ол осындай шығарып жерді дегеннен кейін, мен олар Алматыда тұрды, ертесі күні барып мен, не жағдай болды деп, екеуін қайтадан татуластырып, мен қызымды таста кеткем. Бауыры бар, үлкен абысының бар, шүйеміз бар. Енді өз араларын, өздерін татуласыңдар деп. Сөйтсе, олардың тағатына болды. Сен шешең бауырларың өз әкеп тастайды. Деп, бұл арағын қоймаған жүре берген ойына келген істейді. Бір күн жұмыс істейді. Қызым да істеді онымен бірге. Ол да істеді. Қызым сонымен сол істеп жатқан жер моншада кассир болып істеді. Оның айтқанымен жүрді. Шыққандай неғамат сол күнше арағын бұл тоқтатпады. Сонымен оның қазір алимент төлейді ма? Жоқ, ол көргеміз жоқ. Сол алып келді. Ол жалпы қызының дүниеге келгенін біле ме өзі? Біледі. Білгенде босанғанда қызым осы жағдайға душар болғанда ешқайсымызға көрінбеген. Чонжитаға роддомға барып қызын ұрлықша көріп кеткен медсестралар арқылы біз көрмегенбіз. Заңды түрде енді сотқа беру керек болады, алименттен бас тартатын болса, егер жаңа Қайрат алимент төлеуден. Сонда орташа жалақысы, немесе жалақысының барлық тапқан табысынан 25% сот өндіреді, сот арқылы істеледі. Ол жаңағы бұйрық, сот бұйрық шығарады үш күн ішінде. Бірақ оған жаңағыдай сотқа беру керек болады. Жаңағы төленетін ақыларды шешесі бар кезде енді қалай, енді ол жағын енді жаңағы қалай болатынын білмеймін деген соң. Шешесі тірі болып тұр ғой қазір. Сонда немене, бұл заң деген адам енді мынандай жағдайда қарамаса, иә, көмектеспесе, міндетті түрде өлгенде қарау керек па? Соған мен қайран қаламын да. Вы являетесь юристом данного учреждения. Когда вас направляли сюда, вам должны инструктаж было провести. Консилиум они проводили, врачи? Консилиум проводили. Вот от консилиума заключения, вы должны хоть заключение, вы же ознакомились? Консилиуме болғанда ол сараптамасы әлі шыққан жоқ қой. Төрт ай өтті, төрт айдан бері ешқандай да бір отырыс, жиналыс, осының мәселесі қандай, Динараны не істей аламыз, не қателік жібердік деп ойландыңыздар ма? Саған ешкім істен айтып берген жоқ қой сізге. Сізге неге бар деді ма? Алдыдағы қу жерді бітті мен біліп отырмын. Қайта-қайта қолымен жұмыс жасап отыр, оң қолын былай оң жаққа лақтыра береді, оның мағына өзіне сенімсіздікке шақырады. Шағын жарнамадан кейін біз тақырыпқа қайта оралатын боламыз. Сабырлық танытыңыз. Жүз қырық күн ес-түссіз жатқан жанның анасы астарлы ақиқаттан көмек сұрайды. Сап-сау келіншек төсекке қалай таңылды? Кесертілік үшін төленетін параның құны қандай? Дәрігерлер өз қызметін саудалаған ба? Жас ананың өлімші халіне кім жауапты? Астарын ақтарамыз. Дәрігерлердің қателігі мойындалды ма? Қандай қателік жіберген? Ол қателік туралы мен білмеймін, ол туралы. Одан да қызымды аяғынан тұрғызсын. Қарамайсыз бе, мінекей, денсаулығын 30 мың теңгеге, бүткіл ананың денсаулығын 30 мың теңгеге балап тұр ғой. Рахметжан, кім еді, Зайдин па? Сол келу керек еді осы жерге. Дүнгесова келу керек еді. Бүгінгі біздің бағдарламамызды денсаулық сақтау министрлігі өзінің қаперіне алады деген үмітіміз мол. Өткені өкінішке қарай Шонжы перзентханасында болып жатқан бұл бірінші бүлік емес. Экранға назар аударыңыздар. Бұл Дильмира Мақсотова. Ұйғыр аудандық ауруханасында жуырда ғана 34 жастағы ана 5-ші баласын туып жатып, қайтыс болды. Дильмираның жақындары келіншектің өліміне дәрігерлерді кінәлап отыр. Тіпті аққалаттылар салғырт әрекеттерін жасыру үшін мәйітті күйдіріп қорлады деп ашулы. Оқиғаға байланысты
қылмыстық іс қозғалған. Қызым жоқ қой. Кінәні қайтарып береді қызымды. 34 жасқа да кірмеді ғой қызым менің. Бес баласын кім бағады енді. Денесі қатты суық болып кеткен дейді. Осы қайтыс болғаннан кәдімгідей болған. Бұлар сөйтіп денесін кішкене жылыту үшін грелкамен жылытамыз деп денесін кәдімгідей күйдіріп ұстаған. Міне қараңыздар, мынау кадрлерде марқұмның денесінің қалай күйгені анық көрсетілген. Осы оқиға сізге белгілі ме? Белгілі. Бұл туралы қылмыстық іс қозғалған, сот шешіледі, сот бойынша. Дәрігерлердің қателігі мойындалды ма? Қандай қателік жіберген? Ол қателік туралы мен білмеймін, ол туралы. Сұрақ қойсам ғой ма? Қандай жүрістік? Иә, сауыңыз. Бұл екінші инцидент, бұл қазіргі біз қарап отырмыз, иә, видеода. Ол үш айдың ба? Бұл қанша? Үш айдан, иә? Көлемінде, иә? Екінші инцидент болып жатқан нәрсе. Сіздер сонда жай сізге қарап отырып, сіз бар ғой, иә? Жүрегіңіз де тып тыныш, өзіңіз де тып тыныш. Мына жерде әке шешесі отыр мысалы, иә? Қыздың өлімін шындыққа келсек, қазір 5 айдың ішінде біз білмейміз қандай шешім болатын. Сонда сіз өлігін тілеп отырсыздар ма? Сіздер бір нәрсе жасасаңыздар, өз жағыңыздан. Сіздерге тексеріс келді ма? Жоқ, тексеріс келді, тексеріс келген кезде содан кейін бір дәрігер өз орнында ба, әлде жұмыс істеп жатыр ма? Істеп жатыр әлі. Мынау қылмыстық іске байланысты. Дәрігерлер қазір қайда? Қазір жұмыста ма? Айтыңызшы. Жоқ, әлі жұмыста, бәрі жұмыс істеп жатыр. Барлығы жұмыс істеп жатыр. Бәрі жұмыс істеп жатыр. Енді заңгер ретінде айтыңызшы, осы Мұсаева бойынша қылмыстық іс қозғалды ма? Іс қозғалды деп, жаңағы денсаулық сақтау департаментінен келген жауапта, жаңағы Шонжы ауданы ішкі істер басқармасына жолданған хабарлайды. Сараптама тағайындалды ма осы іс бойынша? Жоқ, сараптама ешқандай ешнәрсе қозғалған жоқ. Міне кейіңіз, ішкі істер бөлімінің көрсеткен несі маған берген қаулысы, жаңағы әлі күнге дейін іс басталмаған, ешқандай іс қозғалмаған. Әшейін құры әрекет жасап жатырмыз дейді бітті. Оларға неге олай болып жатыр десең, қызыңыз әлі тірі, сол үшін біз істі бастай мынай отырмыз дейді. Сонда ол мен қызым өлу керек па? Өлгеннен кейін бар болар іс қозғай ма сонда? Жоқ. Мен соған таңғалып отырмын, мен сол тек мәлімге шейін миыма кірмейді сол. Қазір бір нәрсе айтқанға дейін сараптама қорытындысы шыққан жоқ деді. Сараптама қорытындысы қанша уақытта шығады? Міне 4 ай уақыты өтті шілде айынан. 4 айдың көлемінде сараптаманың... Мен аудандық ішкі істер бөлімінің тергеушісіне бардым. Өз аяғымен барып сұрадым. Сонда ол кісінің айтқаны, облыстық клиникалық больницада жатқан история болезнінде аламыздағы сараптамаға жібереміз дейді. Ол сараптама 3 айда бола ма, 4 айда бола ма, білмеймін, ол жағын айта алмаймын дейді. Сонда қалай болады сол? Дүнгешова ханым сараптамада ағамыздан ақша алғанын мойындаған. Сіз өзіңіз айтып беріңізші, қалай болды ол, қашан сұрады, қанша сұрады? Бұл кісілер маған 30 мың теңге әкесін депті. Сосын жоқ, басында 40 мың теңге әкесін депті. Сонғы жаңа күшерке айтыпты, бұл кісілердің 40 мың теңге ақшасы жоқ, жағдайы жоқ, өйткені менің денсаулығы жоқ депті. Мамасының денсаулығы жоқ, өзі жұмыс істеп жатқан жоқ. Папасы мен ана інісінің ғана ақшасымен отырған адамдар. Қалай олар кісі 40 мың болады, егер де 40 мың болса, басқа жаққа баратын едік, Жаргентке баратын едік деген екен, ондай болса 30 мың теңге әкеп берсін депті. Сөнген акушерка маған шықты да айтты осындай деп. Сөнген мен папасы жұмыс істеген қара жұмыс істейміз. Қандай жұмыс? Кім болып құрылыста? Құрылыста. Құрылыста? Иә. Қара жұмыста енді істеп жатқан ақшасын тура сол уақытта ақшасын бермейді, жұмыс бітпей бермейді ғой. Сосын барында мен қарыз ақша алдым. Қарыз сұрағанда 30 мың емес, 20 мың теңге алдым. 20 мың теңгені алып келдім. Сол алып келдім, 10 күні әкеп бердім. Әкелген уақытта кабинетке кіргізіп деп қалтасын көрсетті. Мен қалтасына сап бердім 20 мың. Сол уақытта бар. Енді уайымдамаңыз, қызыңызға ертең кесірі жасаймыз. Бәрі жақсы болады. Бүгін қызыңызды апарып жуындырып келсеңіз болады деді. Оға дейін мен оны көрген жоқпын, менімен тілдеспеді. Ал ақшаны әкелмей жүрген кезіңізде қалай сізбен қандай қарым қатынас болды? Болған жоқ. Жаңа мен кіргізгеннен кейін мен айтып жатырмын. Екеумізде келіп жолыға алмадық қой. Кіргізбейді ғой. Қызымыздың жағдайын білейік дегенде не кіргізбейді, не өзі шықпады, ешқандай жауап бермеді. Сол 10 күнде айтылды, сол 10 күні мен ақшасын әкеп бердім. Сол уақытта барып, енді уайымдамаңыз, ертең қызыңызға жасаймыз. Бүгін 2 сағат уақыт беремін, барып жуындырып алып келіңіз.
Дед, 2 сағаттың үйге апарын, жөндірдім, алып келдім. Қызым ауру болса, сонда береме, 1 жеті жатты сөзі сөйірде. 1 жетіге дейін ағымаған. Марс Марса, енді сіз тікелей жауаптысыз ғой. Мінекей қазір естіп тұрсыз. 20 мың теңге алғанысыз, енді естіп отырсыз. Министрліктің қорытындысында ол мойындаған алғанын. Енді сіздің тарапыңыздан қандай да бір шара қолданылады ма? Жұмыстан шығарып қызамыз оны. Басын шайқауы қайта-қайта ол қорқыныш жүрі бар бойында. Ол жұмыстан шыққанда не пайда? Жұмысқа шыққанда не пайда? Иә. Не пайда? Жұмыстан шыққанда не пайда? Өмірі. Бұл Дүнгесова деген бар ғой. Осыдан 2 жыл бұрын, осыдан 5 жыл бұрын тағы осындай бір жағдайға душар болып, оны 2 жылдық жер аударып, жіберген ба бір бәле болған сондай. Содан қайтып келіпті, 2 жылдан бері осы жерде қайтадан істеп жатты. Сонда оның қалай болғаны ол, 5 жылдан кейін, 2 жылдан кейін осындай жағдайлар жасай бере ме сол? Сіздер оның біліктілігін тексердіңіздер ме? Қалай жұмысқа қабылдадыңыздар? Дипломы бар ма? Көрдіңіз бе өз көзіңіз бе? Бәрі түгіл бар оны. Қазір нарықтық экономика кезінде қарамайсыз бен екен. Денсаулығын 30 мың теңгеге, бүткіл ананың денсаулығын 30 мың теңгеге балап тұр ғой. Әзір мен біздің Марс мырзамыз айтып отыр. Тегін жасалады, отады деп отыр. Кесірлік тегін жасалады дейді. Соңында бұл кісілердің ешқандай жауапкершілік жасамағаны, ешқандай бақылау жасамағаны, соны пайдаланып бұлар әрекет жасап отыр. Қалай бақылайсыздар? Бүгін менен алды, ертең сізден алады. Оның кейін барады да сізден алады. Жоқ, жаңа қайтыс болған қызды. Ол бүгін менен 20 мың алса, ертең сізден 30 мың алады. Жаңа ана мен бала жайындағы орынбасары бар. Рахметжан, кім еді? Зайдинов па? Сол келу керек еді осы жерге. Дүнгесова келу керек еді. Вот солар жауап беру керек еді. Мына Марстың орнында солар отыру керек мына жерде. Иә, мінекей келемін деп. Келіп отыру керек еді. Келгені осы болып тұр, қымбатты көрермендер. Бас тартып қашып отыр олар бізден. Марс мырза, сіздің де осы жұмысыңызда салғырт болғанын өзіңіз мойындайсыз ба? Сіз мойындайсыз? Мен бұл жерде баламның тағдыры үшін келіп отырмын. Айтыңыз. Бұл бойынша мен, например, сіздер айтып жатсыздар, сізде жүрек жоқ, бізде жүрек бар. Мен 4 баланың әкесімін, например, ол да шеше, например, ол әл әйелімізді неғылған артына жүріп, неғылы жүрміз бізді, например. Но сол үшін көмектесейін деп, адам ше қайнаған үшін мен көмектесіп неғылып атырмын. Ол маған бастықтар айтқан бойынша емес ол. Мен адам өзінің ішінде қайнап тұрған үшін көмектесейін деп неғылып атырмын. Опекунсы жүгіріп, неғылып атқан осы кісілерімен арт бірге жүгіріп атырмын. Например, соңғы барып, опекунсы жүгіріп атқан уақытта арттарын жалынып жүрмін, честно. Чтобы ол опекунсы признали, честно. Кімнің артынан жалынып жүрсіз? Ну, я, например, орган опеки по птицисты деген, например. Олардың артына жүгіріп жалынып жүрмін де, пожалуйста, опекунсы жасап беріңдерші осы кісілердің. Жағдайы дұрыстап түсіндіріп айтып. Мен түсінемін. Бәлкім Марс мырза, сізге де қоғам тарапынан көмек керек шығар, иә? Айталық, егер перзентханада немесе ауруханада науқастан немесе оның туған туыстарынан ақша сұрайтын болса, не істеуіміз керек? Айтыңызшы сіз, не істеуіміз керек? Ақшаны сын бермесең, өлтіріп қоя ма деп қорқасың? Акушеркалар, например, бізге айтылған болса, например, біз оны бір өлімісінде жатқан адамды қазір мойындамай отыр ол. Жоқ, мынау денсаулық сақтау департамент берген жауабына сәйкес, мына жерде жазылған дәрігер, акушер, гинеколог Дүнгешов операция жасаған үшін сіздің жолдасыңыздан ақы алғанын мойындады деп тұр. Мойындап тұр бұл жерде. Сол үшін дәрігердің үстінен әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 424 бабының 2-ші тармағы бойынша әкімшілік іс қозғалды дейді. Әкімшілік іс қозғалды деп жауап беріп тұр сіздерге, мына департамент жаңа танысып отырмын. Және де енді Дүнгешованың жаңа жауапты жаңа виновата деп жаңағы деп айтуға болмайды қазір, кінәлі деп. Мына бойынша 424 бойынша кінәлі мойындап тұр. Бірақ жаңағы жерде бұндай істерде бірнеше рет қатысқанбыз. Бұл жерде жаңағы анестезиологтың да қатысы болуы мүмкін. Операция жасаған адам бір, анестезиолог басқа. Может быть, жаңағыдай анестезиолог наркоз салған уақытта, мысалы, содан да жаңағыдай осындай жағдайға келуі мүмкін. Содан да өйткені сол себептен қазір Дүнгешова кінәлі деп айтуға да болмайды бұл жерде. Оған жаңағы құқық қорғау органдары іс қозғаған сол сараптама арқылы ғана кім кінәлі екенін тағайындайды, оны сот шешеді ақырында. Ол тек мынау ақша алғаны үшін ғана қазір кінәлі болып тұр. Мойындады деп жауапта
Но официально жауап қойынды, департамент берген, денсаулық. Аға айтыңызшы, қандай жазаға тартылуы мүмкін, немесе керек, осындай әрекетке барғаны үшін? Жаңа 424 әкімшілік құқық, әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 424 бабына сәйкес, бұл әкімшілік жауапкершілік. Ол не деген сөз? 15 күн қамалады? Штраф, айыппұл көрсетілген. Жауапқа тартуға тырысамын мен өзім. Дүнгешовым шынында. Шынды. Өз жайлыдан Дүнгешов жайлы. Дүнгешов кінәлі деп отырсыз. Марс мырза қаншалықты рас жарайды, Марс мырза қазір қаншалықты рас өтірік айтып тұр? Сіздер жалпы сенесіздер ме ол кісіге? Жоқ, мен сенбеймін. Сіздер халық. Жоқ, қазіргі енді бұл кісі өкілетті емес қой, ондай жауапкершілікке тарта алмайсыз сіз. Жоқ, жауап тарта алмаймын, но бірақ мен соған тырысамын ғой, например. Марс мырзаға біз сенеміз бе? Шындығын айтып отыр ма шын мәнісінде? Бүгін бізбен бірге астарлы уақытты көріп отырған психозерттеуші, психодиагностик бар. Айгүл Алтайқызы. Ол кісі мимика, іс-қимыл әрекетке қарап, адамның рас немесе өтірік сөйлеп тұрғанын анықтай алады. Сол кісінің ойын тыңдайықшы. Айгүл ханым, сіздің ойыңызша Марс мырзамыз ақиқатын айтып отыр ма? Заңгер Марс мырзаның хабардар емес екен біліп тұр, толық хабардар емес. Және де жай сөйлеп отырғаны, қобалжып отырғаны, және екі қолының қысуы, яғни өзіне деген толық сенімсіздіктің белгісі. Қазіргі таңда біздің Динарамыздың жағдайы қалай? Біздің тілшілеріміз ауруханаға барып, қазіргі таңда Динараға қарап жатқан дәрігерлермен тілдесіп келген еді. Тыңдайық. Мұсаева Динара 89 жылға Ұйғыр ауданынан алып келген болатын, 12 июль күні 11 июльде босанған, кесарево сечение болған. Мен соңынан кейін бізге алып келген жағдайы өте нашар еді. Өте ауыр жағдайда демалысы аппаратта еді, реанимация бөлімшесінде. Қазіргі таңға кішкене болса жақсару бар, аппараттан алдық, өзі демалып жатыр, бірақ трахеостомиялық трубка арқылы. Қол аяқтарының қимылдауы әлде ауыр жағдай, демалыстары кішкене бір қалыптанды, температурасы және артериалдық қан қысымдары бір қалыпты. Қазір мінекей адам тағдыры жөнінде айтып жатырмыз ғой. Жарайды, біреу жазалансын, жазаланбасын, ең бастысы адамда ұят деген болады. Ұят жібермейді деп ойлаймын мен. Ал біз Динараны осы тірілту үшін, қайта өмірге сол қалпына келтіру үшін біз не істей аламыз, не істеуіміз керек? Сол туралы ойланып көрейікші. Дина ханым, біз бір сүбелі үлесімізді қоса аламыз ба? Сөз айтайыншы, мысалға, бұл өмірде ең оңай дүние бір адамға кінә арту, арта салуда. Таяқтың да екі ұшы болады, айдың да арғы беті бар. Мысалға, санасында саңлауы бар адам, адамгершілікте мүлде адай емес болатын болса, ол қасақана адамға қиянат жасамайды болады. Сіздердің де жағдайларыңызда Дүнгешова ма, басқа ма, ол Динараға бұлай жасайын деп ойлаған жоқ. Жасау үшін 20 мың теңге алайын, мен осын қиянат жасау үшін алып атырмын ақшаны деп, ол керісінше. Енді ол ақшада оған керек шығар, қағаз бастылығы бар, айлығы аз, өзінің бастығынан таяқ жейді деген сияқты. Оның да басында мың проблема бар шығар, бірақ біз қазіргі таңда ол кісілерде ішінде де адамгершілігі бар азаматтар бар. Ақ халатты абзал жан деп бекер айтпайды, Гиппократқа ант берген кісілер, сондықтан да алдағы уақытта қою керек олар, жіберу керек. Басқа адамдар іздеп, жақсы дәрігерлер іздеп, тек Динараны аяқтан тұрғызатын ғана дүниеге кірісулеріңіз керек та сіздер. Одан да қызымды аяғынан тұрғызсын, қаратсын, бүйтіп чонжын апарып, анаған сілкіп, мынаған сілкіп, анау қарасын, мынау қарасын деп сілкігенше, одан да қолына келетін адамға қаратсын. Ана, жаңа айтып жатырсыз ғой, 4 жасар қызың. Мамасын апарамыз, әкелеміз. Түн баласы жылап шығады. Не болды десе, мамам сағынып кеттім дейді. Мамам сағынып кетті, мамам дескегім кетті дейді. Сонда екеміз жауап беріме қаламыз. Мамам неге бұндай боқпалды дейді. Жаным,
Мамам тек қана ұйықтап жатыр. Ұйықтап жатыр. Ұзақ ұйықта қапты, ұйқысы қанбай қапты. Ұйықтап жатыр. Сен сөйлей берсең, сен жыламасаң, мамаң тұрып кетеді, жақсы болып кетеді дейміз. Сол екеуміздің жағымызға батып жатқан жаңа 4 жасар қыз. Соның сұрағы көп болып жатыр. Неге бұндай жағдай? Неге мамам бүйтіп қалды? Неге сөйтіп қалды деп сұрайды. Мына бақтаға бүгіл тәте өз атымдан кешім сұраймын сіздердің. Егер менден бірдеке артық кетіп қалып не қылған болса. Бірақ енді сіздерді сабырлық шақырамын. Шешем, осы қызының уайымын көтере алмай қайтыс болып кетті. Осы қайтыс болып кетті. Осы қайтыс болып кеткеннен кейін мен оқсын жетісін беріп апам шығарған күн ертесі күні өзім стресс алып өзім жатып шықтым больницаға. Мен больницаға жатып қалған кезде жаңағы 10 жасар балам стресс алып болып жатты. Бектен төмен қарай жан кетіп қалды. Ол стресс алып болып жатып шықты. Одан кейін барып мінекей апамыздың қырқын өткізіп өйтіп бүйтіп жүріп мінекей қызым жағдайына қарап шыдай алмай жүрміз. Бір анда әзір осы балам ауыратын болып қалды. Бас айланады, көзқарасы ауытып кетеді. Қызымда кішкентай қызым ішімнен бірдеңке болып барам апа деп кетеді. Мамам сағынып кеттім дейді, солған өтіп бара жатыр маған. Ми жұмысқа қосылмай жатыр дейді, сол миын тексертіп берсеккен. Неге оның миын үшін көретін аппарат жоқ? Қымбатты құзырлы органдар, анамыздың көз жасын көріп отырсыздар. Осы бағдарламаны көрсеңіздер, өтініп сұраймыз, көмек беріңіздер. Біз бүгін біз барлығымызда куә болдық. Бір тағдыр жалпы қаншама тағдырға себепкер екендігін. Айтайын. Сондықтан да әрбіріміз өз ісімізге жауапты болайық. Бұл Астарлы ақиқат бағдарламасы болатын. Сау болыңыздар.